Біраз сырластыңыздар, қасына барып тұрыңыз, иә. Ал Бақытжан аға? Иә, біраз сырластық, сол Шешім сол. Кездесетін болдық, иә. Бірақ бүгін емес, бүгін бір жаңа жұмыстарым бар, бірақ демалыс күндері осы. Сенбі, жексенбі күндері Иә. кездесетін болып Иә, бір шештіңіздер. бірімізге арнайтын болдық. Ән айттыңыздар ма? Арнайтын болдық бір А, бірімізге. арнайтын болдық па? А, естімей қалдым. Ән айтасыз ба? Ал, жақсы, түсінікті. Ендеше, Бақытжан аға, көрдіңіз ғой қалай қатысушыларымыз қуанып жатқандығын. Тек қана қатысушылар ғана емес, бүкіл көрермендер де қуанып жатыр деген үміттемін. Сондықтан ерекше бір кездесу болсын, бір біріңізді таныңыздар, сөйлесіңіздер, суретке түсіңіз, нәтижесі жақсы болады деген үміттемін. Ендеше, сәттілік тілеп, Саяхат